астаналық жарнама агенттігі үшін тапсырыс берушілердің барлық еркелігін көтергі тура келеді. Мұндағы дизайнерлер клиенттердің талғамына сай алуан түрлі логотип жасауға әбден машықтанып алған. Ол үшін бүкіл ұжым болып, тапсырыс берушінің тілегінетін орындауға тырысады. Очень важным правилом будет следовать внутренней интуиции и творческому видению. Көп жағдайда ішкі интуицияңы сену қажет. Бұл оңай емес нәрсе. Өзгелерден ерекше дизайн ойлап шығару үшін әр қайсына дара тіл табу керек. Бәрі тапсырыс берушіге байланысты. Яғни барлығы дайындау мерзіміне келіп тіреледі. Кәсіби мамандардың басын қосқан агенттік Астана қаласында осыдан жарты жыл бұрын ашылды. Стартап жобаны жүзеге асыру үшін компания жетекшісі өзінің жеке қаражатын салды. Бұдан бөлек, даму қоры арқылы бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасының аясында қосымша қаржыға ие болды. Сөйтіп, ең қиын деген тапсырыстарды орындауға дайын технологиялар бар кәсіпорын іске қосылды. У нас оборудование Hewlett-Packard, то есть это широкоформатная печать. Біз Hewlett-Packard қондырғысын пайдаланамыз. Яғни кең форматта ішкі интерьерге басып шығару техникасы. Перде, мата, фототүс қағазда, кенепке, баннерлік матада басып шығаруға болады. Кәсіпорын адамның денсаулығына еш кері әсерін тегізбейтін бояуларды пайдаланады. Бұл компанияның маңызды принциптерінің бірі. Есть такой тренд, что стали снова возвращаться к тому, что для людей важно, что тот продукт, который они покупают, это экологически чистый. Бүгінде мынадай тренд қалыптасқан. Адамдар экологиялық таза азық-түлік я өнім алуға тырысады. Негізінен балаларға арналған бөлмелер үшін түсқағаздарға тапсырыс көп түседі. Сондықтан залалын тигізбейтін түсқағаз жасауға мән бердік. Біз өндіретін өнімнің иісі жоқ. Олар экологиялық таза. Залал келтірмейтін бояуларды қолдану және қызметтің сан түрін ұсыну. Осылайша елордалық компания тұрақты тұтынушыларды қалыптастыру үшін жұмыс істейді. Мұндағы бағаларды қолжетімді. Кәсіпорын өз қызметкерлеріне қолайлы жағдайлар жасайды. Бұл жұмыстың басында бағыттарының бірі. Фирмада қызмет ететін 13 адамның еңбегі әрқашан еленеді. Что заставляет нас приходить и чувствовать себя комфортно, это на самом деле обстановка. Жұмысқа неліктен асығып келетінімізді айтайын. Мұның бәрі осында қалыптасқан жағдайға байланысты. Біз бір-бірімізбен ұдайы тілдесіп, бір-бірімізді түсінуге тырысамыз. Көңіл күйімізбен бөлісеміз. Міне, ұжымдағы атмосфера осындай. Компания басшылығы әр қызметкердің талабын орындауға тырысады. Олардың шағымдары мен ұсыныстарына әр қашан құлақ түріп жүреді. Өйткені жұмысшылардың жұмыс істеуіне жақсы жағдай жасалса, онда компанияның тасы өрге домалайтыны белгілі. Жетекшіміз біздің әр қайсымызды тұлға ретінде қабылдайды. Мынау менеджмент бөлімі, мынау басып шығару бөлімі деп бөлмейді де. Сондықтан болар, жұмысқа асыға барамыз деп өз ойымен менеджер Алена бөліседі. Ол мұндағы көптеген қызметкерлер секілді бұл жұмысқа жақында қабылданды. Аз уақыттың ішінде тапсырыс берушілермен жұмыс істеу тәжірибесін алып, олармен байланыс орнатудың қыр-сырын үйреніп алды. Бұл жерде қызмет көрсету сапасы өте жоғары. Сол себепті тапсырыстарда көптеп түсіп жатыр. Это хорошо, что люди хотят и продолжают желать красивые интерьеры, красивые картинки. Адамдар көркі көз қуантарлық интерьермен әдемі картиналарға тапсырыс беріп жүргені бізді қуантады әрине. Әсіресе жаңа жылдың алдында полиграфиялық бағыт бойынша тапсырыстар көп түсіп жатыр. Оның ішінде ашық хаттар, түрлі сыйлықтар бар. Сондықтан шаруа қауырт, қызу еңбек мұнда. Уақыт деген зымырап өте шыға келеді. Осындай қарбаласты, осындай қозғалысты мен қатты ұнатам. Көңіл күйім көтеріңкі болады. Қазақстан тәуелсіздігінің 24 жылдық мерекесі күні елордасы Астанада тәулік бойы жұмыс істейтін тіс емханасы ашылды. Мұнда емделушілерді күні-түні қабылдап, оларға әлеуметтік жеңілдіктер жасалады. Мәселен, бұл стоматологияда жетімдер, мүмкіндігі шектеулі жандар және аз қамтылған балалар үйінің тәрбиеленушілері ем-домды 50% арзанға ала алатын болады. Тіпті оларға тегін көрсетілетін қызмет түрлері де бар. Когда мы защищались по дому, это было в пункте 12. Біз мұндай жеңілдіктерді бизнес жоспарымызда айқын көрсеткен болатынбыз. Яғни оны даму қорында қорғаған кезде бұл ерекшелік туралы толық түсіндірдік.
Бүгінде біз жетімдер, мүмкіндігі шектеулі жандар және аз қамтылған балалар үйлерімен тиісті келісімге тұрып жатырмыз. Балалармен жұмыс істеу үшін дәрігерлердің ерекше дайындығы қажет. Сондықтан тіс дәрігерлері арнайы психологиялық тренингтерден өтті. Балақайлардың стоматологтардың үрейі қашып, олардан қорқатыны белгілі. Сол себепті ақылатты жандар балғынды қалай алдап сулап емдеу керегін үйренді. Детская психология, так сказать, непредсказуемая. Надо каждому найти индивидуальный подход. И у каждого ребенка, например, восприятие по-разному. Балалардың психологиясын толықтай түсіну мүмкін емес. Олардың ішкі жан дүниесі тосынға толы. Балғындардың әр қайсысымен дара тіл табысу қажет. Әр бүлдіршін ем-домды әр қалай қабылдайды. Біз балалардың психологиясына залал келтірмей, бұдан әрі де тіс дәрігеріне қорқпай барғызуын үйрендік. Біз емдеу барысында балаға қазір дәрі егеміз деп айтпаймыз. Бұл оны шошытып жібереді. Осындайда белгілі бір қулыққа барамыз. Мынау біздің шам сорғыш, піл деп алдап сулап дәрумендер егеміз. Пломбаны бұл құлпынай, банан, ананас дәмді дәрумен деп таныстырамыз. Қалағаның таңда деп айтамыз. Стоматологияда балалар үшін өзіне ыстық үйіндегіндей жағдайлар жасалады. Яғни мұнда алуан түрлі ойыншықтар бар арнайы бұрыш ұйымдастырылған. Кроме этого, у нас имеется живой уголок, такие как рыбы, канарейки. Бұдан бөлек бізде жан-жануарлар бұрышы бар. Мұнда балықтар мен шымшықтарды көруге болады. Келешекте экзотикалық балықтар мен сөйлей алатын тоты құстарды сатып алуды жоспарлап отырмыз. Мұндағы кабинеттер соңғы үлгідегі аппараттармен жарақталған. Ал жаңа жылдан кейін тағы ауыз камерасы жеткізіледі деп көзделген. Мұндай қондырғы тіс емханаларында сирек кездеседі. Эти ротовые камеры, они, ну, грубо говоря, чуть больше ручки. Вот, показать маме проблему полости рта своего её ребёнка. Бұл ауыз камералары қаламнан сәл үлкен қондырғылар. Олар ата-аналарға балалардың ауыз қуысындағы проблемаларды көрсетуге арналған. Бұдан бөлек бізде балалардың көңілін бұра тартуға арналған мониторлар мен экрандар орналасқан. Мұнда балғындар үшін түрлі мультфильмдер көрсетіледі. Шыңғыс Шалбасов кәсіптің нәсібін бұрыннан көріп жүр. Бизнесмен кәсіпкерлер палатасы мен даму қорының көмегіне кезектері жүгініп отыр. Главное желание. Желание у нас имелось. Вначале у нас тоже имеется. Бастысы көкейдегі ойыңды жүзеге асыруды бастау қажет. Біз кәсіпкерлер палатасы мен даму қорының көмегіне екінші рет жүгініп отырмыз. Біздің алғашқы жобамыз ол наубайхана. Ал бұл біздің екінші жобамыз. Тиімді жолдарды көрсетіп, бағыт беріп, кәсіби қолдау көрсеткендер үшін алғысымды айтамын. Спасибо профессиональным профессиональной поддержке, где по порядку объяснили, каким путем, какой дорогой идти. Бүгінгі бағдарламамызды көрсеткен қос кәсіпорның жемісі, бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасының қаншалықты тиімді жұмыс істейтінін көрсетеді. Оның арқасында кәсіпкерлер жеңілдетілген несие мен грант алып, кәсібін дамытуға жақсы мүмкіндік алады. По итогам года можно сказать, что на сегодняшний день по программе «Дорожная карта бизнеса 2020» по инструменту субсидирования на сегодняшний день просубсидировано 437 проектов. Біз несие алар кезде кепілзаты болмаған Астана қаласы бойынша 98 кәсіпкерді қолдадық. Яғни даму қоры олар үшін екінші деңгейлі банктер алдында кепіл болады. Кепілдің жалпы сомасы 2,6 миллиард теңгені құрайды. Былтырғы жылмен салыстырғанда биыл осындай 25 келісім жасалды. 75 жоба мақұлданды. Оның 53-і келісім кепілзат. Одобрено 75 проектов, из которых заключено 53 договора гарантии. Бұл бағдарлама келер жылы да өз жалғасын табады. Ендеше кәсіпкерлердің өз кәсібін ашуға 2016 жылы да жақсы мүмкіндік бар.